Қазақстанға деген сүйіспеншілікпен, осындай тақырыппен Атырау облысында жұмыс істеп жатқан шетелдік компанияда байқау өтті. Ел тәуелсіздігі мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған бұл шараның мақсаты мұнайлы өңірде жұмыс істеп жатқан шетелдіктерге егемен елдің бүгіні мен ертеңі туралы мағлұмат беру және онда жұмыс жасап жатқан отандық жастарды патриоттық рухта тәрбиелеу. Байқау барысында талапкерлер Қазақстан тарихы, ұлт шежіресі, жалпы шығыс мәдениеті туралы біліктіліктерін сынға салды. Танымдық мақсаты өткізілген байқауда тек жеңімпаздар ғана емес, оған қатысуға тілек білдіргендердің барлығы байрақты болды. Себебі біздің ниетіміз тек қана жеңімпаздарды мадақтау емес, Қазақстанға келіп еңбек етіп жатқан жат жерліктердің туған отанының тарихы мен келешегі туралы түсінігін толықтыру, дейді компания өкілдері. Кешжары қымбатты достар, менің есімім Кимберли. Мен Американың келдім. Мерекеміз құтты болсын. Қазақ елі өтті ашып, тату және қонақ жайлы ел. Келе жатқан жанжал, табыс, қуаныш, бақыт әкелсін, тәуелсіз Қазақстан жазасын.